Экология және табиғи ресурстар министрі Астанада ит етін сату оқиғасына қатысты пікір білдірді. Оның айтуынша, олар бұл мәселені құзырлы органдармен бірлесіп зерттегелі жатыр. Сонымен қатар, қоғам белсенділерімен арнайы заңға өзгеріс енгізуді талқыламақ. Бұл туралы Зүлфия Сүлейменова үкіметте тілшілерге берген сұхбатында айтты. Ит етіне қатысты мәселен зерттеп жатырмыз. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау тарапынан тексеру жүргізілу керек. Оған қоса заңнаманы бұзу фактісі бойынша полиция тарапына шаралар күтілуде. Сонымен қатар жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңға қолайлы тетіктер әзірлеу үшін зоо қорғаушылармен және азаматтық қоғамның басқа да өкілдерімен кеңесеміз.